Сен өз шарыңғанымен не көріп тұрсың? Сенің өліміңді. Менің өлімімді? Ал онда солай жаса. Chidori Nagashi. Сен мықты болыпсың ғой. Итачи, менде бір сұрақ бар. Гензетсудің басқа түрі ме? Сен не білгің келіп еді? Мен қайталаймын. Гензетсу. Менің сұрағыма жауап бер. Сен жауап берем дегенше шыдамай жатырмын. Шаринганы бар тағы бір адам бар. Ол кім? Ол клан Учихадан шыққан ба? Неге бұндай заттар сені мазалайды? Өйткені сен өлтіргеннен кейін оны да өлтіремін. Кім ол? Ол Учиха Мадара. Канохо ауылын құрғандардың бірі. Ол бірінші шексіз Мангекё Шаринганды оятқан. Мадара бұрын өліп кеткен жоқ па? Сен мені алдағың келіп тұрма? Мадара тірі. Алда онда доғар. Біз мұны әлемге барлығын түсіну үшін және білу үшін келеміз. Бірақ білу мен түсіну екі түрлі нәрсе. Сол түні мен гензетсуда жатырмын ба деп ойлаған едім. Бірақ ол гензетсу емес, шынайы екен. Менің көзім бұрынғыдай емес. Сен өзіне сенімді айтып тұрсың ғой. Әзірше сенің сөзіне сенейін. Неліктен мына шайқасты тезірек бітірмеске? Менің ойымша, сен менің жүрегімде не бар екенін көріп тұрған сияқтысың. Осыған дейін көрдім. Әйтеуір дегенде келдім. Бұл күнді қанша күттім. Сен не, менің тағдырымды көре алатын болғансың ба? Сенің ойлағаның барлығы иллюзия. Өйткені сенде Мангекё Шаринган жоқ. Сен өз көзіңді қолдана бер. Менің жек көрешілік сезімім иллюзиямды шындыққа айналдырады. Сен шынымен де өлесің. Сюрекен Чидори ма мынау? Кешір мені, Саске. Бұл менің шынайылығым. Менің жарығымды қайтар. Мен саған айттым ғой. Сенде Мангекё Шаринган жоқ. Сен ешқашан менің көзімді жеңе алмайсың. Екінші көзімді де алайын. Қарғыс атқыр белгінің күші осы екен ғой. Осы екен ғой біздің күшіміздің айырмашылығы.
және сенің күшін менің күшіме жетпейді. Саске әлсіз болып қалды. Итачи енді өз қалаған жасаса болады. Не? Менің Цукиомимнен шығып кеттім бе? Ол менің Цукиомимнен шығып кетті. Итачидің күткенінен Саскенің қабілеттері асып түсті. Жаңағы жасаған заттарымды шынайы жасаймын. Ол қазір Аматерасу қолданайын деп жатыр. Не? Аматерасу ма? Көп күттім ғой осыны. Аматерасу ешқашан өшпейтін қара жалын. Мен дегеніме жеткенше дәканса барамын. Жіп сүйрекен ба? Соңғы Сюрикен өзінің жақсы жұмысын жасады. Цукиомин дұрыс жасамай жатыр ма? Маған осылай ұнайды. От элементі, отты шар! Бұнда жарақаттар мені әлсіздетпейді. Саскенің қамақтырақ екен. О, осы екен ғой. Таңғаларлық. Ол отты отпен өшірді. О, Итачи жеңді. Ол Аматерасумен тоқтатты. Енді Саскенің көзін алмақшы. Не? Еріп кетті ме? Не? От элементі, отты шар! Өте жақсы. О, жоқ. Сенің Аматерасуң өзіне кесірін тигізді ғой. Екеуі де мықты төбелесті. Олардың чакралары қалды ма екен? Бұл менің соңғы jutsuым болады. Шаринган қолдану үшін өте көп чакра керек. Көріп тұрмын, сенің чакран қалмаған секілді. Дұрыс айтасың, менде чакра қалған жоқ. Бірақ мен бұнда дайындалмай келеді деп ойлайсың ба сені өлтіру үшін? Бұл өте көп қолданған Аматерасу jutsu болды. Ал енді өзің қалағандай. Сені өлім күтуде. Тоқта, ол отты шарды Итачиға емес аспанға атқан ғой. Содан кейін ауа райы өзгереді. Содан кейін соңғы чакраны осыған дайындап отыр екен ғой. Ауа райының арқасында енді найзағай қолдана алады.
Бұл jutsu аспаннан найзағай деп аталады және сенің түбіне жетеді. Мен ойлағандай, ешқашан қашпау керек екен ғой. Бері кел. Найзағайдың күшімен жоқ қылып жіберемін. Не деген күш? Итачи өлді ме екен? Бұл соны. Бұл соны. Бұл өлім. Бұл өлімді сен сезіну керексің. Жек көрем сені. Бұл деген. Болсыз өліп қалар едім. Не бұл? Сен шынымен де мықты болыпсың. Бірақ бұл жолы мен саған соңғы өзімнің күшімді көрсетемін. Сусану. Саске, сенің осындай jutsuың бар ма? Егер тағы да бір jutsuыңды тығып отсаң, тезірек көрсет. Нағыз шайқас енді басталды. Мен мұнаны бере аламын. Өз күшімді саған беремін. Енді менің күшімді қолдан. Сенің арманың. Мынау деген Оришимарудың jutsuы ғой. Наконец-то шығып жатыр. Сенің арқанда Саскеде белгі жоғалып кетті. Мынандай соққымен мені жеңе аламын деп ойлайсың ба? Мына қылыш мүмкін емес. Бұл Тоцука қылышы ғой. Тоцука қылышы. Бұл қылыш деген заттардың бәрі запечат етіледі. Итачидің бұндай jutsuын көрмеппін. Оларды алу үшін мен асықпаймын. Сүмелек! Мына Сусану деген jutsu кез келген соққыны қайтарады. Егер Тоцука қылышы болса, ол ешқашан жеңілмейді. Кешір, Саске, келесі жолы болмайды. Не, Итачи? Итачи өлді ме? Ол көп шаринган қолданғандықтан өлген секілді. Жоқ, олай болуы мүмкін емес.